Өткен түні Шымкентте қалын көктайғақ болды. 16 қараша күні сағат 23:00 шамасында Ташкент таш жолында Бадам көпірінің маңында жеті көліктің қатысуымен жол көлік оқиғасы орын алды. Жүргізушілердің бірі тізгінге ие бола алмай жол жиегіне соғылса, басқалары қозғалыс жолақтары арасындағы қоршауға соғылған. Автокөлік жүргізушілерінің айтуынша жолды жұқа мұз басып қалған. Ал кейбір көлік жүргізушілері дөңгелектерін ауыстырып үлгермеген. Апаттан зардап шеккендер жоқ. Қапал Батырдың бойындағы көпірде әскери комиссариаттың қасында қалын көктайғақтан жолда 4 көлік Nexia, 2 Opel және Lexus соқтығысты. Жүргізушілердің айтуынша жұқа мұз басқан жолда көліктерді басқару мүмкін болмаған. Жол көлік оқиғасынан 3 адам зардап шекті, олар ауруханаға жатқызылды. Он алтыншы қараша күні сағат 21:00-де 103 қызметінен құтқарушыларға хабарлама түсті. Қапал Батыр көшесінде жол көлік оқиғасы болған. Volkswagen Passat және Hyundai Accent көлігінің соқтығысуы салдарынан адамдар көліктің ішінде қысылып құтқарушылардың көмегі қажет болды. Оқиға орнына 10 адам мен 2 техникадан тұратын өрт сөндіру қызметінің өрт сөндіру бөлімшелері келді. Өрт сөндірушілер Volkswagen Passat көлігінен бір зардап шегушіні шығарып жедел жәрдем қызметкерлеріне тапсырды. Жүргізуші қалада мемлекеттік нөмірін көліктің салонына салып жүрген. Аталған факты бойынша Шымкент қалалық полиция департаменті мен құқық бұзушыға қатысты көлік құралдарын пайдалану қағидаларын бұзу бабы бойынша әкімшілік құқық бұзушылық туралы хаттама толтырылды. Шымкентте қауіпсіздік белдігін тақпаған жүргізуші жауапқа тартылды. Аталған факты бойынша Шымкент қаласы полиция департаменті мен құқық бұзушыға қатысты. Жолаушылар мен жүктерді тасымалдау, қауіпсіздік белдіктерін немесе мотошлемдерді пайдалану талаптарын сақтамау бөлігі бойынша әкімшілік құқық бұзушылық туралы хаттама толтырылды. Бұл үшін 5 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл қарастырылған. Алайда жүргізушінің мұндай маневрді 1 жылда 2 рет жасағаны белгілі болды. Енді оған 10 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл төлеуге тура келеді. Дәрігерлер жүкті әйелді ауруханаға жеткізуге көмектескен полицейлерге алғыстарын білдірді. Кентау қаласына қарасты Құшша ата ауылында патрульдеу кезінде полицейлер көлікті тоқтатты. Тәртіп сақшыларына күйеуінің жүкті әйелін перзентханаға апара жатқаны белгілі болды. Полицейлер қызметтік көліктің арнайы сигналдарын қосып, дауыс зорайтқыштың көмегімен жолды кептелістерден тазартып, толғағы бар әйелді дер кезінде ауруханаға жеткізуге көмектесті. Түркістан облысының полиция қызметкерлері ескертеді. Ауа райының нашарлауына және жауын шашынның түсуіне байланысты Жамбыл облысымен шекарадағы Алматы-Шымкент тас жолында ауыр жүк көліктері үшін қозғалыс шектелді. Ауа райының жағдайын ескере отырып, тәртіп сақшылары жол қауіпсіздігін қамтамасыз ету және жолда қалған жүргізушілер мен жолаушыларға көмек көрсету бойынша күшейтілген қызмет атқаруда. Ер адам қар құрсауында қалған жүк көлігін шығарған полицейлерге алғысын білдірді. Республикалық тас жолдың бойымен келе жатқан «Газель» жүк көлігі жол жиегіне шығып кетіп, қар құрсауында қалып қойған. Осы кезде оған кезекші полиция қызметкерлері көмекке келді. Тәртіп сақшылары жүргізушіге көлікті жолға шығаруға көмектесті. Рахмет.